комбинациялы сұлбалар дәрістің мақсаты шифратор дешифратор құралдарының жұмысымен танысу. Шифратор деп сандарды ондық санау жүйесінен екілік санау жүйесіне түрлендіретін комбинациялық құрылғын айтамыз. Шифратор кірісіне тізбекті түрде ондық сандар мәндері меншіктеледі. Шифратор кірістерінің біріне активті логикалық сигнал берген кезде оның шығысында белсенділінген кіріске, яғни ондық санға сәйкес екілік кодта қалыптасады. Екінің N дәрежесі кірісі және N шығысы бар шифратор толық шифратор деп аталады. Егер кіріс саны 2N-нен кем болса, о толық емес шифратор деп аталады. Шифратор бұл бір шығысты комбинациялық логикалық схема. Шифратор дешифратор функциясына кері функцияны атқарады. Екілік шифраторы N-нен бірге дейін кодты екілік кодқа түрлендіреді. Кірістердің біреуінде бір болса, шығысында қозған кіріс нөміріне сәйкес келетін N элементті комбинация пайда болады. Шифратор мәтіндерді клавиатурадан енгізу үшін басылып тұрған түйме нөмірін екілік кодқа түрлендіру және тағы басқа үшін қолданылады. Толық екілік шифратордың N кіріс 2-де N тең болады 2-де N кірістері бар. Бұндағы N кірістер саны толық емес үшін кірістер саны 2N-нен кем болады. Мысалға 10-4 толық емес шифраторын құрастырайық. Бір кестеде шифратор жұмысының шындық кестесі көрсетілген. Кесте бойынша жеке функциялар құрамыз. Мысалға x1 тең болады x1 плюс x3 плюс x5 плюс x7 и 9 x2 f2 f3 f6 f7 x3 тең болады f4 5 f6 f7 x4 f8 плюс f9. Немесе элементтер негізінде схема бірінші сүрте көрсетілген. Мына бір жерде жаңа кірістердегі сан мәндер беріледі және шығыстардағы мәндер көрсетілген. Қарап аламыз. Және емес негізінде жеке функциялар де Морган теоремасы бойынша түрлендірілген келесі түрде болады. x1-дің жазылуы x2 үшін, x3 үшін және x4 үшін. Және емес элементтерді негізінде схема екінші суретте көрсетілген. Екі суретте көрсетілген міне бірінші және екінші сурет. Бұл міне сигналдарды түрлендіру схемасы. Шифратордың шартты белгісі бірінші суретте көрсетілген. Бұнда кірістерде 0-ден бастап 1, 2, 3, 4,
кейбір жетіге дейін, және шығысында 1, 2, 3, 4. Яғни екілік дәрежеге түрлендіреді. Ал дешифратордың шартты белгісі мына суретте көрсетілген. Бұнда кірісі мен шығысы көптеу. Дешифратор бұл көп шығысты комбинациялық логикалық схема. Қысқаша КЛС. Мұнда айнымалардың кірістегі әрбір комбинациясына шығыстардың тек біреулеріндегі екілік сигнал сәйкес келеді. Екілік дешифратор кодты К-дан бір кодына түрлендіреді. EVM-де дешифратор арналы коммутация үшін такты нөмірін, жады ұяшығының әдірісін дешифрлау үшін қолданылады. N кірісті және K шығысы бар. Дешифратордың кірістері разрядтары 1, 2, 3, 4, 8, және тағысын сол сияқты. Екілік салмақтарымен белгіленеді. Мұндағы олардың қозуын тудыратын теру нөмірлерімен белгіленеді. Суретте 3 разрядта дешифратордың шартты белгілеуі көрсетілген. Дешифратор кейде уақыттың белгілі бір интервалында шығыс сигналының жасауына рұқсат беретін сұрыптау операциясы орындалады. Онда кірістегі екі айнымалылар дешифраторларды әртүрлі элементтердің базисінде құруға болады. Мысалы, және кіріске тура инверсті кіріс сигналы беріледі. Дешифраторда тұрғызудың үш әдісі қолданылады. Асы сызықтық немесе матрицалық, ба пирамидалық немесе ағаш тәрізді, в тік бұрышты немесе сатылы. И логикалық элементте дешифраторды іске асыру суретте көрсетілген. Мұндағы артықшылықтары тұрғызудың қарапайымдылығы, жоғары тез әрекеттілігі, матрицалық дешифраторлар ИС-ті және 4-тен 8-ге дейінгі разрядтарды қолданған кезде белгілі бір мақсат пен қолданылады. Қасында схема суреті көрсетілген. Дешифратордың разрядтылығын өсіру схемасы аз разрядты дешифраторларда құрылғылық шығындарды үнемдеу үшін көп разрядты дешифраторды құруға болады. Пирамидалық құрылым бойынша код аз разрядты дешифраторлар кірісінің санына тең разрядты топтарға бөлінеді. Мысалы, 6 разрядты дешифраторлар үшін сөздер 3 разрядты сұрып
стропталған дешифраторларда 9 бірдей EMS-тен тұрады. Жалпы строптар бірінші DS1 C кіріс сигналы бойынша іске асырылады. C тең 0 болған кезде DS1-дің барлық шығыстарында 0 болады. Және сондықтан екінші сатылы дешифратордың шығыстарында да 0 болады. DS кірістеріне кіріс кодтары үшін үлкен разрядты белгіледі. DS2-ге және соды тағы 9 беріледі. C-тен бір кезде DS1 шығысында бір пайда болады. Және сәйкес кірістегі шифраторды ашады. C кірісте, мысалы, кіріс саны 101010, яғни 58 екілік кодта жазылған. Осы санды 3 разрядты 2 топқа 111 және 010-ға бөлеміз. DS шығысында 101 коды бойынша 7 шығысты аламыз. Ал DS9-ды ашады, оның кірісінде 010, яғни 2 шығыста 58 сәйкес келеді. Қасындағы схемаға сәйкес. Бекіту сұрақтары. Шифратор құрылғысын қолдану аймағы. Дешифратор құрылғысының құрылғысы жұмыс істеу принципі. Назарларыңызға рахмет.